Бұл мәселе халықтың талқысына бір жыл бұрын түскен болатын. Сондықтан президенттің айтуы бойынша осы бір жыл бойы осы талқыға түскен мәселе халықтың оң шешім қабылдауына жеткілікті уақыт деп есептеймін деген болатын. Енді жалпы Қазақстанда АЭС салу мәселесіне келетін болсақ, осы бір жылдан бері көптеген іс-шаралар жүргізілді, қоғамдық тыңданулар, дөңгелек үстелдер, семинарлар өткізілді. Осындай іс-шаралар кезінде көптеген мәселелер көтерілді. Олардың ең алғашқыларының бірі әрине кадрлық мәселелер, экологиялық, радиациялық қауіпсіздік және де ол станцияны қандай мемлекет қашан салатын сияқты сұрақтар туындаған болатын. Енді кадрлық мәселеге келетін болсақ, бүгін таңда біздің университетте энергетикалық бағытта мамандарды дайындаймыз. Электр энергетика, жылу энергетикасы бойынша біз жыл сайын 100-ден астам мамандарды дайындап шығарамыз. Және де университетімізде физика-техникалық физика мамандықтарында дайындайды. Әрине, егер станцияны салып жатсақ, онда 2000-ға жуық адамдар сол станцияны жұмысы бойынша қызмет атқаратын болады. Бірақ дәл сол атом саласы бойынша жоғары білімі бар мамандар әрине 100-ге тарта ғана қажет болатын болады. Сондықтан енді егер станцияны салсақ, оны салу 10 шақты жылға дейін уақыт алатын болады. Сол 10 жылдың ішінде осы Қазақстан Республикасының университеттері, техникалық университеттері өздерінің білім беру бағдарламаларын осы мамандық бойынша қайта қарастырып, мамандар дайындап шығаратынына үлгереді деп ойлаймын.